жалған күлкі қымбат, екі түрлі нәрсе ғой сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін шын күлерлік, ер табылса жарайды қылса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанша, кейбіреу қояр көңіл ұққанша. Сөз мәнісін білерлік кейбіреуі бар, абайлар әрбір сөзін өз қалынша. Шын көңілмен сүйсе екен кімді сүйсе, бір сөзімен тұрса екен жанса күйсе, қырмызы қызыл жібек боз балалар, оңғақ бұлдай бұлғайды бірдім десе. Керек іс, боз балаға талаптылық, әртүрлі өнер мінез жақсы қылық. Кейбір жігіт жүреді мақтан күйлеп, сыртқа пысық келеді, көзге сынық. Кемді күн, қызық дәурен, тату өткіз. Жетпесе біріңді күн, бірің жеткіз. Күншілдіксіз тату бол шын көңілмен, қиянатшыл болмақты естен кеткіз. Бір жерде бірге жүрсең басын қосып, бірің сөйле сөзін тосып, біріңді бірің ғизат құрмет етіс, тұрғандай бейнен қорқып жаның шошып. Жолдастық, сұхбаттастық бір үлкен іс, оның қадірін жетесіз адам білмес, сүйікті ержүрген сырын жанға жаймас, артыңнан бір ауыз сөз айтып күлмес. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс, жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы, айтушы мен тыңдаушы көбін адам, бұл жұрттың сөз табымас бір парасы. Әуелі хая, хадис, сөздің басы, қосарлы бәйт мысал келді арасы. Қисыны мен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбардың орналасы. Мешіттің құтпа оқыған ғұламасы, мүнәжат уәлилердің зарналасы, бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбірі келгенінше өз шамасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы, іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын, қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескі биді көрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосырлап. Ақындары ақылсыз надан келіп, көз жерде өлең қыпты жоқтан қармап. Көзімнің қарасы, көңлімнің санасы, бітпейді іштегі ғашықтың жарасы.